Төрт балалы ана Гүлдәреғаш Қауқабаева бақытты отбасы бағдарламасы жайлы естігенде қуандым дейді. Жобаның шарты отбасына ыңғайлы болғандықтан бір айда құжаттарын реттеп тапсырған. Бірақ тұрғын үй құрылыс жинақ банкінен келген жауап таң қалдырған. Маған сіздің табысыңыз 3 теңгеге асып тұр деді. Енді өздеріңіз ойлаңыздар енді. Қаншалықты бұл бағдарлама шынайы ма, шынайы емес пе? Келесі жолы қайта тапсырасыз деді. Онда тағы да бәрібір 3 теңге асып тұрады ғой. Енді жұмыстан шығу керек шығар 3 теңге үшін. Форумға келген көпбалалы ана мәселесін Нұр Отан партиясы өкіліне айтпақ болған, бірақ тілдесе алмады. Шараға жиналғандар да жаңа бағдарламаның машақаты көп екенін айтты. Олардың сөзінше үкімет ұсынған бақытты отбасы жобасы іс жүзінде тұрмысы төмен азаматтарға арналмаған. Әр адамға 41 мың теңгеден есептегенде 245 мың теңге болу керек. Біз ондай баспананы алмақ түгіл, даже мечтать не можем о такой квартире. Диалогқа келу үшін мен студиядағы адамдар бізге түсу керек. Бізбен сөйлесу керек, біздің үйлерімізге барып, бір екі жеті тұру керек, біздің күнімізді көру керек. Нұрсұлтан қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасы көпбалалы ана Гүлдәреғаш Қауқабаеваның өтініші зейнетақы төлемінде маусым айының аударымы көрсетілмеуінен туындаған дейді. В настоящее время банк готов принять. Банк бұл азаматтың құжатын қайта қабылдауға дайын. Тек оның еңбекақы туралы анықтамасында маусымдағы зейнетақы аударымы көрсетілуі тиіс. Бұл жерде проблема жоқ. Өтініш 3 айға дейін жарамды. Азамат кемшіліктерді түзеп, арызды тапсырса, қайта есептеуге құқылы. То есть в течение 3 месяцев гражданин вправе повторно при устранении нарушения обратиться и пересчитать. Қалалық жұмыспен қамту басқармасы өкілдері бақытты баспана бағдарламасына құжаттар 17 шілдеден қабылдана бастағанын айтты. Нұрсұлтан бойынша 400-ге жоқ отбасыдан банкке өтініш түскен. Қазір оның 97-сі мақұлданған. Әсемгүл Мұхитқызы, Ержан Әмірханов, Азат Ньюс.